Енді қараңыздар, мына жерде тағы да біз солға бұрылу керекпіз. Солға бұрылу қиылыста өте қауіпті маневр болып есептеледі. Солға бұрылу, кері бұрылу. Сол себепті оны өте мұқият орындаңыз. Арттан біреу сигнал берді екен деп атып шығып өйтіп жүруге болмайды. Қараңыздар, мына жерде бағдаршамда екі жолаққа көрсетілген бағыттар тұрады. Мына біз тұрған жолақтан тіке жүруге болады, және солға жүруге болады, және кері бағытта жүруге болады. Мына көрші жолақтан, оң жақ жолақтан тек тіке және оңға жүруге болады. Дәл сол ана неде қалай көрсетіліп тұр, солай жүресіздер. Мына біз тұрған жолақтан оңға бұрылуға болмайды мысалы. Түсінікті ме? Соның барлығы ереже. Сіз осы А нүктесінен Б нүктесіне аман жетуіңізге арналған. Міне сіз дәл осылай тіп-тіке шығасыз. Кәдімгі тіке жүретін көлік сияқты болып, былай шығамыз тіп-тіке. Сосын бұрылуға дайын тұрып, қарсы бағытта көлік болмаған кезде бұрыламыз. Міне. Осылай бұрыласыз. Бұрылысты өте қауіпсіз орындау керек. Өзіңіз өте алатыныңызға солға бұрылған кезде сенімді болып барып, 100% сенімді болған кезде ғана бұрыласыз. Біреу арттан сигнал берді екен, немесе асығып тұр ма екен деп, жаңағы вслепую дейді ғой. Бір көліктің артына еріп алып немесе бұрылмаңыз. Өзіңіз көз жеткізуіңіз керек толыққанды. Міне мына жағдайды қараңыздар жолда. Міне бұл жерде мен сигнал беріп жіберемін де, сосын жүрісімді жалғастыра беремін. Ана жүргізуші мені байқамай қалуы мүмкін да. Байқау да мүмкін, бірақ подстраховать етіп. Міне мына жүргізуші міне жолға шығып тұр. Ол бізге жол беретінін біледі бірақ. Оң жаққа қарай ауысамыз. Алдымызда пешеход. Пешеходты өткіземіз. Пешеходтың алдына дейін 5 метр жерде аялдауға болмайды. Пешеходтан кейін аялдасаңыз тыйым салынбайды оған. Бірақ басқа аялдау ережелері сақталу керек. Мына сол жағыңызға қарап кольцоға кіресіз. Сосын шығамыз. Қазір кольцодан шығып жатырмық біз. Қазір мен как новичок сияқты айдап жатырмын. Сіздерге түсінікті болу үшін кәдімгі енді үйреніп жүрген өте сақ жүретін жүргізуші сияқты сондай айдап отырмын. Барлығымыз солай жүруіміз керек негізі. Өте сақ, өте мұқият. Жылдамдық қарап отырсаңыздар, кәдімгі жеткілікті жылдамдық. 40 пен осындай жерлерде 60 пен жүріп жатырмық. Міне мына жерде мен кішкене солға қарай ығысам, себебі мына жолақтан оңға не бар? Оңға бұрылып кететін екінші тағы қосымша жолақ бар да. Сол үшін мен кішкене солға ағысып, соларға жол беремін да. Міне қараңыздар, мына жерде ешқайда бұрылуға болмайды, тек-тіке жүресіздер. Қалай көрсетті, солай. Автобус аялдамасы. Знактардың бәріне қарап осылай жүресіздер. Мысалы алдымызда қазір 3 жолақты жол біздің. Мына біздің бағытқа 3 жолақ бар. Мына біздің жолақтан қазір тек қана оңға бұрылуға болады. Міне біздің жолақтан тек қана оңға. Бұл жерде әркез не жанып тұрады, жасыл жанып тұрады. Всегда оңға бұрылуға рұқсат бұл жерде. Оңға бұрылатын көліктер мүлдем тоқтамайды бұл жерде, жүре береді. Тоқтаусыз. Міне 40 жылдамдықпен жүру ұсынылады дейді, себебі мына жер қауіпті. Міне балалар жүгіріп шығуы мүмкін. 200 метр бойына аялдауға болмайды. Мына жерде пешеход дейді. Яғни сізге осылай жол белгілері айтып отырады жағдайдың бәрін жолда. Жол белгісі деген көмекші ғой ол сізге. Көбісі жол белгісін қарамайды. Мына жерде балалар жүгіріп шығуы мүмкін дейді. Міне пешеход, жаяу жүргінші өткелі бар. Абайлап өту керек. Жылдамдықты бәсеңдетіп. Міне осылай келе жатқан кезде мына көліктер жүріп қалуы мүмкін. Арасынан адам шығып қалуы мүмкін. Өте мұқият жүру керексіздер. Түсінікті ме?
соны бақылап жүріңіздер. Жолда ДТП-ны жасап алып, сосын анау кінәлі, мынау кінәлі деп жүруге болмайды. Ең бастысы оны болдырмаудың амалын жасау керек. Мына жерде мен солға жол ауыстырдым. Себебі маған ана қиылыста солға бұрылу керек болады. Қараңыздар. Сізге тіке кету керек болса, онда мына жолаққа түспейсіз. Себебі ана қиылыстың басында мына жолақтан тек солға деген знак тұр. Демек сізге тіке жүру керек болса, мына жаққа түсесіз. Және бұл жақта қазір әне сұрап жатыр, мысалы, олай өткізбейтіндер де бар. Сондықтан сіз соны алдын ала ескеруіңіз керек. Мысалы, маған қазір поворотникті ертерек жағам. Маған осы қиылыстан солға бұрылу керек тағы да. Солға бұрылу өте қауіпті маневр екен мен білем. Сол үшін оны өте мұқият орындаймыз. Бұл жерде енді қосымша секция жанды. Бір жақсы жері. Қосымша секция жанған кезде әйтеуір қауіпсіздік азырақ. Мынау автобус аялдамасы. Одан кейін бізде мына жерден кері бұрылатын орын, мысалы, ашық тұр. Двойной сплошнойды ашық тұрған жерлер болса, ол жерден кері бұрылуға болады. Кері бұрылуға, солға бұрылуға болады, мысалы. Мына жерде реттелетін жаяу жүргінші өткелі. Жолда жүрген кезде мына көлік солға бұрылып жатыр, оны байқап қалу керек. Артынан келіп дүрс өткізіп соқпау керек, мұқият жүру керексіз, түсінікті ма? Осы видеоны бірден таратуға көшіңіз. Себебі бұл өте маңызды. Мына рөлді ұстап жүрген жүргізушілердің арасынан осы екі қарапайым белгіні білмейтін жүргізуші табылмайды. Бәрі біледі. Енді осындай қарапайым жол қиылысында неге жол көлік оқиғалары болып жатыр? Себебі бұл қарапайым жол қиылысы бұл ереженің әліппесі десек те болады, бірақ осында болатын жол көлік оқиғаларының салдары өте ауыр және осы жиі болады. Неге? Себебі мына жүргізуші бізде мен басты жолдамын деп қанша жылдамдықпен келе жатыр, сол жылдамдықпен жүре береді. Алаңсыз ойламайды. Мына жүргізуші оған жол беруге міндетті деп, мына екі жақтағылар ол қандай жылдамдықпен келе жатыр, сонша жүре береді. Мына жүргізуші үлгерем деп шығып қалуы мүмкін. Осы үлгерем деп шыққан жағдайда мына жүргізушінің жылдамдығы үлкен болғандықтан ол ешқандай маневр жасап, тоқтап, мына жерде іс-әрекет осы жол көлік оқиғасы болуынан қашуға ешқандай іс-әрекет жасай алмай қалады, себебі ол жылдамдығы жоғары. Осындай жағдайды болдырмас үшін сіз мынандай қиылыстардан осылай үлкен жоғары жылдамдықпен алаңсыз, еш уайым қайғысыз мына жерден өте алмайсыз. Сіз білуіңіз керек, мына жерде жүргізушілер қателік жасап қалуы мүмкін, немесе мына бас жолдағылар қателік жасап қалуы мүмкін деген сияқты. Сіз барлығын сол жолда жүрген кезде пайымдап біліп жүруіңіз керек. Мына жүргізуші қазір шығып қалса, сіз осы жерде тоқтап қалатындай, немесе бүйтіп айналып өтіп кететіндей мүмкіндігіңіз, жылдамдығыңыз соған сәйкес болуы керек. Қиылыстан ешқашан үлкен жылдамдықпен алаңсыз, уайымсыз өтіп кетуге іс-әрекет жасамаңыз. Қиылыста өте мұқият болыңыз. Осы видеоның бәріне жіберіңіз.